Өткен сенбіде Орал қаласында республикалық акциясында денсаулық фестивалі өткізілді. Дәстүрлі шара бұл жола салауатты санға қол жеткіз ұранымен ұйымдастырылды. Қала көшелерінде кез келген ниет білдіруші тұрғынға сала мамандары салауатты өмір салтын ұстану жолдарын жан-жақты түсіндірді. Ұйымдастырушылар қала орталығына жиналған тұрғындарды әдеттегідей әдемі де ырғақты әуенмен қарсылады. Фестивальдің мақсаты қоғам назарын аудара отырып, азаматтарды физикалық белсенді болуға шақыру, денсаулығына деген жауапкершілігін күшейту. Мәселен, спидке қарсы күрес және профилактика жөніндегі мамандар сол бойда экспресс-тест өткізуді ұсынып, 10 минут ішінде азаматтардың АИТВ мәртебесін анықтап берді. Вопрос ВИЧ-инфекция принимает. АИТВ инфекциясымен күрес бұл маңызды мәселе. Әрбір адам өзінің АИТВ мәртебесін анықтап, сау екеніне сенімді болу үшін біз бүгін мүмкіндік жасап отырмыз. Фестиваль барысында азаматтар өздерінің бойын, салмағын, қан қысымын өлшетуге мүмкіндік алды. Дәрігерлер жалпыға мәлім денсаулық параметрлерін тағы бір еске салды. Айталық адамның салмағы оның бойының өлшемінен 100 сантиметрге кем, ал қан қысымының қалыпты көрсеткіші 120-80 мм болуы тиіс. Ақ желеңдер сондай-ақ жүрек пен ағзаның қалыпты жұмыс істеуі үшін күніне 10 мың қадам жаяу жүруге кеңес берді. Бұл күні барлық медициналық мекеме қызметкерлері осы сандарды сөйлетіп, азаматтарды басты байлықты бағалауға шақырды. Біздің дәрігерлер мына жерде ол областной кожно-венерологический диспансердің дәрігері, клиникалық областық клиникалық аурухананың дәрігерлері, үшінші емхана, центр СПИД, сол бәрі жұмыс істеп жатыр. Әр кісінің уақыты болмайды емханаға барып, қан қысымын, өзінің бойын, салмағын өлшеуге, соның бәрін бүгін денсаулық шағын қала жұмыс істеп жатыр. Аталмыш акция аясындағы денсаулық шаралары өңірдің барлық ауданында өткізілді. Біржан Амангелдіұлы, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.